біз еңлік екеуміз ар жақта отырғанбыз, тима болды сол кезде. Негізі ол эфир мәдениетіне сай келмейтін әңгіме кішкене. Бірақ еңлік, сен не үшін ренжіп жатсың? Сол жерде мәз болып күліп оттың ғой, тима содан кейін саған қалжыңдады. Мен мәз болып күліп отырдым ба? Молодец. Жансая, сен білсең, мен ол кезде жынданып айтқан болатынмын. Жоқ, сен үндемедің, андай нақты да жауап бермедің. Мен бұған не деп айтамын? Бұл мен оның сұрағына, ол маған ондай сұрақ қоятындай кім ол маған? Мен жүріп жүрген жігітім ба? Тұрда кетіп қал. Мен тұрда, мен не үшін ол менің жаныма келіп сөйлесе, мен тұрып кетіп қалуым керек? Мен отырған жерімде отырамын да қазір. Жарайды, еңлік болды, вообще жақындамаймын, әзілдесемін. Жақындама бұл түйменна вообще. Сенің ол жерде. Диана ханым, Wednesday деген сериал білесіз? Соның главный актрисасын ұқсайшы, жалпы аурасы өте жаман, өте білмеймін мен. Тима, айтып жіберейін, айтып жіберейік та, тапсай. Ол жерде мен болдым ғой, сол айтып тұрмын ғой негізінен. Ол жерде еңлік бізге сұрақ қойылды, мен жауап бердім өзімдікін, ал еңлік күліп сөйтіп отты, нақты жауабын бермеді. Егер де сол жерде намысы бар қыз болса, сен дәл осылай ренжитін болсаң, тұрып кетіп қалуың керек. Мен ол сұраққа не үшін жауап беруім керек? Ол маған кім ондай сұрақ қоятындай? Мен күлдім ба? Иә. Ол мүлдем басқа ситуация болған, Жансая. Ол күлетіндей сұрақ болған жоқ. Жоқ, негізінде бар ғой, мынандай лично мен түсініп тұрған жоқ, не әңгіме болатқанын, эфирге қатысты емес деп отыр да. Бұл жерде просто бәлен бәрін білдіріп жүрген тима сияқты негізіше. Мен айта салайыншы, Жанна ханым. Зачем тебе это надо, тима? Зачем? Или мөлдірді қызғану мақсатында ма? Вообще шатасып кеттік. Жоқ, бұл жерде мен тиманы көтеріп, еңліктік түсіріп атқан жоқпын. Оныкі де дұрыс емес ондай сұрақ қойғаны. Бірақ еңліктің ренжуі орынсыз деп айтып жатырмын да. Қалай орынсыз? Мен айта кетейінші. Ол жерде жай ғана сұрақ болған жоқ. Ол маған былай айтты. Саған қарасаң солай көрініп тұр деді. Вот, ол андай қып, ондай қып айтқан жоқ та, былай айтқан жоқ, мүмкін деп айтқан жоқ. Ол маған айтты, прям сен сондайсың деген сияқты қып айтты.